саласында жүргендіктен шығармашылық адамның бірі деп санаймын. Бізде вокалдық топ бар, армандастар деген. Және фондымыз бар, өнер құлағы деген. Мен қазір сол мәдениет үйінде өз орнымды таптым. Қазір енді кішкене шағында мәселелері бар, оны жалпы айтарым, оны кішкене ары-бер шығатын бір қаржы болса, ары-бер шығаратын үлкен демеушілер болса, жалпы елімізге елеулі сол топтарды көрсетіп өзіміздің, сол еліміздің дамуына үлесімізді қоссақ. Менің өзім арнайы көрмейтін және де нашар көретін мектепті оқып бітірдім. Осыма жалпы Алматы қаласының зағиптарға арналған мәдениет үйінде жұмыс жасау үстіндемін. Айлығыңмен өзіңнің алып отқан зейнетақыңның өзі өкінішке орай мардымсыз. Қазақстанның өзінде біздің мүмкіндік шектеулі жандарға арналған арнайы заң жоқ. Ата заңының өзінде бар болғанымен қазіргі кезде сақталмайды. Баспана жоқ. Барлығы пәтерде, пәтер жалдап тұратындар бар. Кейбіреуі болса да жатақханада тұрады. Коммуналка жағынан да қиналып отырмыз. Бір кішкене көмек болса, мына пособиямызды, мына зейнетақымызды, жайдымна әлеуметтік көмекшілік ақын көбейтсе, арнайы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен, болмаса жағы тұрғын үй сала басқармасынан бір заң шықса деп ойлаймын. Жалпы президентімізге және де биліктерге айтарым. Осы қазақтық жастардың патриоттық сезімін, намысын, рухын көтеру керек. Ол үшін өмірлері мықты болу керек, үйлері бастарында баспаналар, жұмыстары болу керек. Жалпы шын айтқан кезде мен өмірде туылып жаңадан күндер көрген кезде мен неге осы денсаулығым, неге осылай болып жаралдым деген сауалдар туындады әрине. Кейін мынандай шешімге келдім. Тағдыр басқа салса көнерсің, басқа салса көрерсің. Иман жоқ адам болмаса, Аллаға сен сенерсің. Ең бастысы қажымау керек, жасымау керек, қайғырмау керек. Ең бастысы қандай да бір күн болмасын, қандай да бір жағдай болсын, жақсы ма, жаман ба, тек бір Алланы ауызға алып жүру керек.